Ал видео басталмас бұрын, достар, просто Дидардың каналына тіркеліп кетіңіздер, өйткені ол аз болса да қызықты видеолар түсіреді. PUBG, Battlegrounds Royale, соткаға арналған секілді сондай ойындар түсіреді. О да менімен бірге каналды шығарған, так что, достар, хотя бы болса да 100 подписчикке жеткізіп тастайық, сосын комментарияларға «Мен Мариодан келдім» деп жазып кетіңіздер. Ал біз видеоға кеттік. Құрметті көрермен, сіздермен бірге тағы да мен, Марио. Бұл сегізінші сериясы, Ютуберс Лайфтың сегізінші сериясы. Достар, қош келдіңіздер. Ал міне, ойында көріп тұрсыздар, жаңа жылдық настроение, жаңа жылдық бейнек, әшекейлер тұр екен. Міне, жақында ойынға да осындай обновление енгізген. Ал біз ойынымызды жалғастырайық. Бүгін біз, достар, үйленетін секілдіміз, өйткені біздің Марио алдыңғы серияда, білесіздер, Ариэльге ұсыныс жасады. Ариэль оны, әрине, қабылдады. Мариоға кім енді отказ берсін деймін да. Міне, енді бізге қазір не керек? Смокингке ақша керек. 8 июньге шейін бізге ақша керек. Сондықтан, достар, қазір покупкиден көрейік, қандай киімдер бар екенін. Так, так, мынау да, мындан басамыз, покупки. Так, так, міне, киімдер магазиніне кірейік. Сосын қазір бізге смокинг керек. Енді өздеріңіз білесіздер, смокинг. О, жетеді, ақша жетеді екен, нормально. Енді болды, ештеңе уайымдамай қоюға болады. Енді біз қазір не істейміз? Біз жұмыс жасап келейік қазір. Мүмкін, тағы да ақшалар керек болып қалар. 40 сағаттық, мә, 8 сағаттыққа барып келейік. Ал ана 12 сағаттық бізге қазір мүлде керек емес. Міне, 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 уже қазір бүгін, жалпы 1 июньге біз дейтін пландап қойғанбыз. Неге, киноға барамыз дедік пе, сондай пландарымыз болған Ариэль екеуміздің. Бүгін сондайға баратын секілдіміз. Бірінші ұйықтап алайық. Марио ұйықтағысы келіп тұр қазір. Тойында, қайдағы той, неге баратын екенбіз ғой, қайда еді, мана кинотеатрға барамыз бүгін. Сосын қазір тамақ жеп ал, сэндвич. Сосын сосын простой тамақ жеп ал. Так, міне, июньде болды бізде. Енді Ариэльді шақырамыз қазір, Ариэльмен бірге. Так, так, нені басып сал мынау? Міне, купить, переодеться, киініп алайық. Так, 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 үстімізге смокинг қалай тұрады екен? Мәссаған. Енді біздің астымызға бірдеңе керек қой, штаны болсын. О, былай нормально. Енді астымызға былайша. Ох, красавчик. Просто былай тастаймыз, и все. Принять, принять дейік. Хороший, плохой, чокнутый дейді. Не забудь, что тебе нужно надеть следующую одежду, официальный костюм дейді. А, иә, иә, міне, достар, міне, костюм сатып алдық. Енді бір дейді бізге: «И сенің костюмің бізге бармай», анау мынау дейтін мияулап ешкім айтпайды, сонысы жақсы болды. Міне, міне, оформление бәрі рождественский болып кеткен мында, жаңа жылдық болып кеткен. Өте керемет, маған ұнайды. Так, міне, Ариэль де біздің қасымызда. Ариэль, мәссаған, сені не істеппін? Обнять. Так, и потом страстно поцеловать. Ал, ал, кеттік, кеттік. Кинотеатрда қалып қоямыз, кинодан қалып қоярмыз. Кеттік, тез, тез бол, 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 бол. Так, жалпы өмірде де осындай. И құрсын, и мәссаған, ұят болмасын, ей, келін жанынан ұят болады. Так, тұра тұр, мына жаққа бар дедім мен саған. Жалпы өмірде де дос осы. Ты куда прешь? Қайда кетіп жатырсың сен? Қыз ба, не мынау, жігіт па, қыз ба, құдай білсін. Так, войти в зал. Кеттік, залға барып кино қарайық. Достар, жалпы маған айтайын жатқаным, өмірде де осындай. Әкелеріміз қонаққа бара жатқанда вечно алда кетіп тұрады, ал мамамыз арт жақта, күнде сонда жақта жүреді. Мы уже в кино. Где сядем, Марио? дейді. Бізге қайда отырамыз дейді. Алға отырайық, ең алға, или мына жерге отыра саламыз ба? Вы теряете подписчиков, нужно делать больше видео дейді. Бізге видео жасау керек дейді, бірақ бізге ол керек емес қазір. Так, былай не кино, киноны қарай алмаймын ба, не мен? Мен де қарайын десең болмайды екен. Так, міне 84 доллар, бізде қазір ақша керек. Сосын үйге барып видео түсіріп тастайық 8 июньге шейін. Не істеу керек? Видеолар түсіріп тастау керек. Сосын жұмыс жасап түсіру керек. Жұмыс жасап тастау керек. Не болып кетті тіліме құрсын. Так, 12 секунд, 11 секунд. Не кино қарап екен? Так, қай кино ұқсайды екен ол дейді. Түсініксіз да. Не кино анау? Ой, құдай білсін. Андай не істеп тастаған, размытый қылып тастаған. Бірақ картинкаға қарап отырмын ба, не істеп отыр бәрі? Достаточно, я ухожу дейді. Бәсе, маған да ұнаған жоқ еді кино. Маған да ұнаған жоқ кино, сондықтан кеттік жүр, құрсын тастау мына нені, киноны. Так, міне үйге де келдік, достар. Енді осылай жүре берейік, бізге мейлі. Так, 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 так. Новое видео по игре. Жаңа ойын түсірейік. Сосын, қазір бізде қандай ойындар бар көрейік. Бізде мынау бар, мынау бар, түсіп кеткен уже. Мынау да бар, мынау да бар. Мынау нормально секілді да. Мынау жақсы сияқты. Осыны түсіріп тастайық, онда. Так, мұрным бітеліп жатыр, кейбір сөздерді айта алмай жатырмын. Мына жақта кейбір әріптерді тістеп қойып жатырмын, жеп қойып жатырмын. Сондықтан айып етпеңіз, достар. Кішкене тұмауратып қалдым, енді қыста жақындап келді. Жақындады уже. Біздің жақта, шынын айтсам, дым қар жоқ. Сіздерде бар ма, жоқ па білмеймін. Бірақ Ақтөбеде, сосын басқа жақтарда қар көп екенін естідім. Естігенім сол, ал біздің Атырау жақта дым қар жоқ, шын айтайын сіздерге. Ал бізде интерактивный загрузочный экран. Бірдеңе серьезный комментарий дейді. Жоқ, оны баспаймыз, нормально кетіп жатыр. Мына жоғарында көрсетіп тұр ғой енді. Қош бол, сау болыңыздар, қайта айналып келгенше деп қойып кеткен дейсің ғой. Так, міне енді монтаждайық видеомызды. Так, видео монтаждайық, былай, былай, нормально. Мәссаған, келін, мәссаған. Міне, міне, болды, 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 болды. Енді рекорд дейді, бізде 226. Міне бізде де рекорд, осы алғашқы рекордымыз. Так, опубликовать видео, кто звонит по телефону дейді. Подписчикам надоели эти сообщения, некоторые отписались. Қайдағы сообщение? Не сообщение? Короче, сообщениялар уже надоели. Бірдеңе. Мә, ме, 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 ремонт, ремонт, ремонт. Ремонт жасап тастайық. Сосын сен қазір кофе ішіп аласың ба, бірдеңе жеп аласың ба, оны өзің біл. Ал біз қазір жұмысқа баруымыз керек. Мәссаған, қараңдар, айттым алдында, курсты бекер оқыған жоқпыз, өзіміз компьютерді орындай аламыз. Так, міне магазин. Гуччи, еду в магазин Гуччи в Санкт-Петербурге. А, деп қуып кеткен дейсің ғой. Так, міне жақта 10 сағат. 10 сағат, міне жалпы, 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 жалпы айтсақ, былай қарасақ, адамдарға ұнайды екен, ұнап жатыр. 3 дизлайк, 12 лайк. Нормально. Жалпы мен алдында мына видеоны салғанда, бір летсплей салдым, екінші серияма, сонда сразу 3 дизлайк жиналып кетті. Видеоға түсінбей қалдым неге екенін, бірақ үй құрысын дедім де, содан кейін кішкене-кішкене отырдым, отырдым, лайктар көбейіп кетті. Так, уже 5 июнь. Как дела? Мы сегодня устраиваем вечеринку. Ты тоже хочешь с нами? Нет, жақсы, рахмет. Мне очень жаль, но я возвращаю тебя обручаль. А? Не дейді? Мәссаған. Өйт, құрсын, қума деймін. Онда қазір қайтадан шақырамыз ба не? Үйге. Так, трактор, сен өйтіп не істемей ақ қой. Үйге қайтадан шақыр, ұят болар қазір. Так, чатиться болмайды екен. Так, онда бүйтейік қазір. Переодеться. Так, болсайшы. Болсайшы, болсайшы. Переодеться. Киініп ал. Қазір мүмкін мероприятие кедей бар сен. Сен уже достаточно не істеп болдың, бізге прикол ұстап болдың. А, түсініксіз болып кетті. Свадьба, 8 июнь. Хэллоуинские танцы. Мы идем на танцы. Тарара, мә дейсің ғой. Так, мына жақта хорошо. Жарайды. Так, переодеться. Переодеться. Так, хорошо. Жарайды. Бізде енді Хэллоуинге костюм жоқ. Принять. Қалай барамыз енді мероприятиеге? Қалай баруға болады? Жіберіп алдық па? Иә, жіберіп алдық. Онда бір жерлеріңе құм деп қуып кеткен дейсің. Так, енді қазір біз жеп алайық тамақ. Тамақтама жеп алайық. Сосын біз уже подписчиктер жоғалтып алғанбыз. Неше подписчик жоғалтып алдық мына жақта? Так, ол олай болмайды. Ары қарай олай болмайды, достар. Сондықтан біз бүйтуіміз керек. Қазір жаңа ойын сатып алып, неше? Так, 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 Amazing On мынау секілді да. Мынада ма ойындар осындай секілді, білмеймін, бірақ қазір көреміз. Так, міне, ойындар да шықты 14 долларға. Міне, 4 звездасы бар, 3 звездасы бар, 4 звезда. 4 звездаға осыны сатып алайық. The Walking Pet. Жүгірмек пет дей ма? Жүргіш пет дей ма? Сондай нәрсе әйтеуір. Түсінгенім бойынша. The Walking Pet, The Walking Dead, иә. Ходячие мертвецы секілді. The Walking Dead дейді ғой, ходячие мертвецы. А бұл The Walking Pet, ходячий пет дей ма, сондай, короче. Так, міне, ойында келді бізге. Енді жаңа обзор жасайық ойынға. Енді көрейік, адамдар келе ма, қарай ма, не істейді екен. Уже 40 подписчиктер жоғалтып алдық біз, иә, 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 обознались дейді ғой. Обознались, видео түсірмей кеттік. The Walking Pet түсіріп тастайық, енді көрейік. Зрительдер қандай реакция болады екен. Біз жайлап қазір не істеуге болады ары қарай. Большой привет, үлкен привет. Так, енді итог игры. Мына жерде көрсетіліп тұр. Ештеңе етпес. Екіні таңдай салайық. Так, нормально, нормально. Нормально кетті. А, міне, серьезный комментарий. Профессиональный дейді даже. Профессиональный дейді бізге. Жарайды, профессиональный болса, профессиональный болсын. Так, енді мына жерде мынаны таңдайық. Мынаны көрейік. Міне, нормально, данные видео. Енді бізге қазір, апа, өкінішке орай, не ана астында тұрғанда добить еткен жоқпыз, 3-ке шейін ештеңе етпес. Бірақ нормально, нормально шықты видео. Сонысы өте керемет. Так, мынаны мына жерге, мынаны мына жерге обработка жасайық. Сосын енді бүгін свадьба болу керек, бірақ мана Ариэль бізге бірдеңе бірдеңе деп кетті, түсінген жоқпын сол жағын. Бірақ енді ештеңе етпес деп ойлаймын. Ариэльді қазір, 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 қазір. Бүгін свадьба ғой. Ариэль қайда? Так, тұра тұр, манағыдай алдындағыдай проблема. Бум, пригласить домой. Встретимся там. Енді кешірім сұрайық Ариэльден. Мүмкін, сондай значок бар шығар. Флиртовать, страстно поцеловать. Хорошо. Так, міне, типа кешірім сұраған түрі. Енді бүгін свадьбаны қалдырып алмайық. Үйлену тойды қалдырып алмайық. Үйлену тойды қалдырып алсақ, не болатынын құдай білсін. Так, переодеться. И потом. Хорошо. Принять. Так, свадьба, свадьба, свадьба. Свадьба болмайды деймін, ане. Так, тұра тұр. Қайтадан көрейік, переодеться. Хорошо, принять. Қазір уақытын көрейік біріншімен. Мә, свадьба да жоқ та. Жарайды, қайтадан енді. Так, поговорить о играх, попрощаться, обменять, флиртовать. Так, пошли. Вручить подарок, поцеловать, обнять, сосын страстно поцеловать қайтадан. Енді көрейік, кешірім сұра ала ала ма екен. Кешірім сұралса, бүгін үйленіп тастау керек. Енді асығып бара жатыр Марио, қайтейік енді. Асығып бара жатырық. Молодежь ете алмасын. Нет, спасибо. Жоқ, рахмет. Жоқ, жоқ, сен біздерді манағы қыз текелер несіне тығып кетесің, қазір білемін сендерді. Так, страстно поцеловать, флиртовать, поговорить о Стрелло. Стрелло жақсы көреді біздің Ариэліміз. Так, вручить подарок қайттан. Қайттан көтен жағынан шығаратын подарокты берейік. Сосын көтеріп тастайық. На улице светит солнце. Міне, подписчиктер уже көтеріліп жатыр. 10 000 подписчикке қайтадан жеткіздік. Енді өзіміздің баяғы авторитетімізді көтердік. Міне, құттай қалды уже. Так, продать дейді. Қайдағы продать, көрсең ғой ма? Сатып жіберме оны. Вручить подарок. Ей, құр, тұр, тұр, қыз, тұр. Сен тұр. Поговорить о Стреллоу. А потом... Ведь вчера он пошел через мое окно. А, мана, не ғой, зеленая стрела туралы айтып жатыр. Қайта айта тұрғыздық қой қасқаны. Страстно поцеловать. Артынан еріп жүр. Не екен, құдай білсін. Жалпы той болу керек еді бүгін. Бірақ, привет, говорю, что отлично. Можешь записать, жарайды. Ох, нормально. Нормально, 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 жарайды. Бізге ойын жіберсең жібер. А мына жақта бізде жаңа уровень екен. Уровень, жаңа уровень. Так, қайсысын? Хардкорщик, приключенские, ролевые игры, экшены, графическое приключение. Так, мынау ше. Зависимость просмотра игры увеличится с количеством видео по геймплею. Ух, нифига себе. Осы нормально секілді. Енді біз вручить подарок. Так, страстно поцеловать. Бүгін болмаса, бүгін болмай ақ қойсын. Өзінен бәрі, қыздың өзінен. Так, кофе. Кофе, кофе, кофе. Жалпы бару керек, мана жатып алып ұйықтап қалдық қой біз. Так. Жалпы бару керек еді. Так, енді тамақ жеп алайық қазір содан кейін. Ариэль де кеткен жоқ, ұйықтамай ма бірдеңе секілді, да? Бірдеңе сияқты. Поесть, қайта, поесть. Аны открыть едік те, салып жіберейік. Мынау. Сосын новая игра түсірейік. Новый видео, новый видео по игре. Так, енді көрейік қазір. Қандай ойыннан түсіретінімізді. Әрине, мәссаған, бізге приставка керек дейді. Приставка, қандай приставка керек саған? Еду в магазин Гуччи в Санкт-Петербурге. Бүгін тыңдай қойып едім, и басыма қадалып қалды. Так, так, есть. Мынау өлең жалпы маған ұнап қалды. Енді до конца емес ұнағаны. Просто жағы осындай, нелер дейді ғой, вирусный, припев дейді ғой. Сондай нелері басыма қадалып қалды. Так, 199. Бізде ақша жоқ, оны қарағым, оны істейтін ақша жоқ, сондықтан қазір новое видео по игре. Жаңа видео түсіріп тастайық. Так, сосын видеоны аяқтайық, достар. Уақыт та келді уже аяқтауға. 20 минуттай болып қалған секілді видео. Сондықтан дым ренжімеңіздер, достар. Айтпақшы, достар, мен ұмытып кеттім де. Менің каналымда, айтпақшы, 1000 подписчик болды. Иә, мен видео арнадым ол видео үшін. 100 или 1000 подписчикті қалай жинауға болады деп. Достар, жалпы 100 подписчикті жинау ең қиыны. Сондықтан ешкім сіздерге жазылмай жатса, берілмеңіздер. Ертең 100 подписчик жинағаннан кейін жайлап көтерілесіздер. Сосын 1000-ға жайлап-жайлап мен сияқты жетесіздер. Содан кейін, достар, 1000 подписчик менде деп қуанып отырасыздар. Мен сияқты сезімдеріңізді өз іштеріңізге сыйдыра алмай. Сондықтан, достар, не істеңіздер, ешқашан берілмеңіздер, тек қана видео түсіре беріңіздер. Ал мен де сөйтіп істегенмін. Вы собираетесь перестанет запись дейді. Сондықтан сіздерге көп-көп рахметімді айтқым келіп отыр, достар. Осы 5 айдың ішінде менімен бірге болғандарыңызға, мені қолдап келгендеріңізге. Енді ол особый адамдарға айтылып жатыр. Айтпақшы, бір, қазір тұра тұрыңыздар, бір баланың атын айтты, Сарғаш дей ма, бірдеңе дейтін аты. Так, соған сәлем жолдаймын, достар. Көңіл күйі болмай жүр дей ма, сондай нәрсе. Соған өзімнің сәлемімді жолдаймын. Аты кім еді мана? Сарғаш дей ма, Сырғаш дей ма, қазір. Достар, міне көрдім, Наурызбек Сырғаш. Сенің көңіл күйің болмай жүр дейді. Сондықтан, достар, яғни Наурызбек, мен саған сәлем жолдаймын. Ешқашан мұнайма. Неге мұнайып жүрсің? Ешқашан мұнайма, о, досым, олай керек емес. Ал егер де менен сіздерге сәлем керек болса, видеоның астына жазып кетіңіздер: «Маған сәлемдеме жолдашы» деп, «Марио» деп. Сосын мен обязательно, міндетті түрде сіздерге сәлем жолдаймын. Ал енді серияда соңына жеткен секілді. Біз енді үйлене алмай қалдық, өкінішке орай. Келесі бөлімдерде үйленетін секілдіміз. Сондықтан, достар, мен сендермен қоштасамын. Лайк басып, каналға тіркелуді ұмытпаңыздар. Достар, келесі бөлімдерде кездескенше, қош.